Фатима, Ахмет Байтұрсынұлы, жиған терген, оюын ойып, орындап қойып, түр салғандай өрнекке, қиыннан қиып, қиырдан жиып, құрап сөзді термекке, еңбекке егіз тілмен жақ, ерінбесең сөйлеп бақ, именіп көптен, сақтық қып еппен, тасалама ойыңды, ашынса етің, ашылмақ бетің, тірі көнбей бойыңды, жүрегіңнің жарасын, көрсет жұртқа қарасын. Оқушым ұқпай, осқырып шықпай, сабырмен байқа сөзімді. Шыққан соң сыртқа, жайған соң жұртқа, сөз тергеуге төзімді, көп мағына аз ләфіз, есек баспас тайғақ мұз. Қарқылдар қарға, шиқылдар арба, бой сүйсінер сазы жоқ, шешенсіп жұртқа, мылжыңдар қыртпа, ой исінер сөзі жоқ. Маған үлгі ол емес, ол түсерлік жол емес, жолдар бар өзге, жоба бар сөзге. Жүрекке дөп, ойға жон, жаманды жаман демекпін хаман. Мейлің тула, мейлің көн, иланбасам айтпаймын, иманымнан қайтпаймын.